Қазақстан мен Чехияның парламентаралық байланысы да нығая түседі. Ян Гамачек пен Сенат төрағасы Қасым-Жомарт Тоқаев кездесіп, осы саладағы әріптестікті тереңдету жайын талқылады. Естеріңізде болса, бұған дейін қазақстандық сенаторлар Чехияға сапарлап қайтқан. Чехия парламента депутаттар палатасының жетекшісі мен мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулинде кездесті. Тараптар елбасының биылғы жолдауы мен конституциялық реформалар талқылады. Қазақстан мен Еуроодақ арасындағы әріптестікті нығайту жайы да әңгімеге арқау болды. Екі жақ әсіресе мәдени-гуманитарлық һәм сауда-экономикалық байланыста ширатудың маңыздылығын атады.